Мәскеу мемлекеттік университетінің ғалымдары коронавирусқа қарсы жаңа препарат ойлап тапты. Оның құрамы толығымен табиғи элементтерден тұрады. Ғылыми тілмен айтқанда негізгі флораның патогеніне жасалған. Яғни қыздыру арқылы иммуностимулятор алынады. Мамандар жаңа медициналық өнертабыстың адам денсаулығы үшін қауіпсіз екенін айтады. Мына шарлар иммуностимуляторлар. Олар өзге элементтерді өзіне тартып алатын қасиетке ие. Мәселен, олардың үстіңгі қабатына кез келген құрамдағы басқа да ағуыздарды, сондай-ақ инфекциялық агенттердің антигендерінде орналастыруға болады. Жаңа вакцинаның зертханалық тәжірибесі сәтті аяқталған. Қазір арнайы сынақтардан өтіп жатыр. Ол 6 айға созылады. Егер оң нәтиже көрсетсе, вакцина еріктілерге салынады.